Май, Ильяс Жансүгіров. Апрель кетіп, май жетсе, табиғатқа жан кірер, мұз бұзылып, қар кетіп, қара жерге әр кірер. Жыл құстар шулап жер кепсе, жайраңдасар әркімдер, жылға суық билетсе, жайма шуақ әр күндер. Орман, тоғай желдетсе, әнге басар әлгілер, май айында көп ағаш мақтанады шайқалып, көк жапырақ қиғаш бауырына майса жайқалып, салқын таңда сандуғаш сайрап отыр тайпалып. Құс, көбелек, қарлығаш қанатын жайып қайқайып, тал бауында әлжуаз әзіл ажуа қайтарып. Құрметті көрермендер, сіздерді Ильяс Жансүгіровтің шығармаларын оқуға шақырамын.